Всем привет, Кайс! Сіздерге мен күшті жаналым бар. Мен сіздерге өзім крашым көрсем. Если сіздер мен крашым көргілеріңіз келсе, опросик тастаймын, сонда мнениеларыңыз қалдыр кетіңіздер. Всем пока! Голосовалка саған не үшін керек? Жан екеуінің суреттерін салсаңдар бәрібір? Ну, типа по Инстаграм. Бәрі солай жасайды ғой. Продвижение. А, иә. Повезло. Жан мектепте популярный адам. Оны әлі уақыт көрсет. Дұрыс айтасың, мектепте самый сұлу қыз сен ғой. Рахмет. Все, тұрамыз ба? Иә, тұрақ. Бәрі жақсы ма? Сәния. Сәния? Сәния? Сәния, тоқта! Құдай сақтасын. Сәния сені біреу қарғап жіберді. Привет, қалайсыздар. Менде бәрі жақсы, уайым деп жазып жатқандарыңыз үшін рахмет. Но, знаете, менің мама гадалкаға алып бара жатыр. Но, мен бүгін сіздерге сол жерден күшті контент жасап көрсететін боламын. Всем пока. Қызым, сен өміріңді бүкіл елге көрсетіп жатырсың. Солай бола ма? Несі бар, мам? Бәрі солай жасайды ғой. Бәрі менің өмірімді көре берсін. 21-ші ғасырда символика гадалка деген, это кринж. Қызым, мен саған қашан қайтам? Адам сияқты сөйле деп, қайдағы бір болмайтын сөздерді үйреніп алыпсың, не оны түсініп болмаймыз. Той, мам, ұспанышы. Қазір бәрі солай сөйлейді. А, солай ма? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Кім керек еді? Закир апайға келбедік. Жазылып едіңіздер? Жо-жоқ, жазылған жоқпыз. Подругам беріп еді адрестеріңізді. Закир апай бәріне көмектесет дегеннен кейін келіп отырмыз. Өкінішке орай, мамам бүгін үйде жоқ. Болашақта келіп жатсаңыздар, әуре боп жүрмес үшін мына нөмірге звондасаңыз, алдын ала жазылып қойсаңыз болады. Қызық. Подругам Закир апайды үйден шықпайды деуші еді. Өтініш, бізге көмектесіңізші. Закир апай бізге өте сондай қажет болып тұрады. Мына қызымды қарғап кетіпті. Иә, мен бәрін түсінемін әрине. Бірақ енді ол кісінде бүгін демалыс. Иә, ренжімеңіздер. Сау болыңыздар. Құдайға шүкір. Жарайды, сау болыңыздар. Балам, олғым, бір өлдердің даусын естілім ғой. А, қызын ертіп бір әйел кетті. Мен оларға бүгін демалыс, ертен келіндер дедім. Сосын қайтып кетті. Жақсы. Не бар шаймен? Айдан. Сен оларды тезірек қуып жетуін керек. Қойыңызшы ма? Мен оларға мүлде келмей деген жоқпын ғой. Ертенге жасып қойдым. Есіңізге сала кетейін, мен сіздің секретаршаңыз емеспін. Бір күнде ешкім өле қоймас. Жоқ. Өліп кетуі мүмкін. Тезірек. Жарайды. Көрдіңіз бе, мам? Барым келмегенде сол ғой. Осыға әуре боп қайттық. Но... Хотя контент тоже жасай алмай қалдым. Сәния, осы сенің ойлайтының подписчиктермен қайлып қана. Мам, мен сабақты жақсы оқимын ғой. Тоқтаңыздар!
Тоқтай тұрыңыздар. Мамам сіздерді қабылдайын келді. Жүріңіздер. Кеттік. Бізді қабылдауға уақыт бөлгеніңіз үшін сізге рахмет. Иә. Жақсылап отырып, барлығын айтып беріңіз. Құрт телефоныңды. Білесіз бе, менің қызыма көз деген сияқты. Себебі бір аптадан бері бір түсініксіз аурулармен ауыратын болды. Бас ауырады, іші ауырады. Оған қоса кешеміне түйреуіш қысып тастады. Есімі кім? Сәния. Сәнияға жамандық ойлайтын бір әйел жүр жанында. Көрдің бе? Айттым ғой саған. Оны кім деп ойлайсыздар? Білмеймін. Мен ешкіммен ұрысқан емеспін. Негізінде Сәния өте мейірімді, сондай ақылды қыз. Сабағында жақсы оқиды. Өзі блог жазады, эссе түсіреді. Пост. Иә, пост. Негізінде Сәния адамдар туралы жазғаны, адамның қарым-қатынасы, мейірімділігі жазға туралы көрсеңіз таң қалар едіңіз. Білмеймін, енді көз тиген шығар деп ойлаймын, біреудің бір сондай бір жаман әсері қалған болар. Жақсылап ойланыңыз. Ол жақын адам болуы мүмкін. Немесе өзінің мектебі, көршілері, барып жүрген үйірмесі болуы мүмкін. Үйірме демекші менің қызым вокалға ғана қатысады. Біз оған арнайы репетиторды жалдадық. Енді репетитор де жақсы болған. Бірақ енді соңғы кезде сол репетиторын ауыстырсам ба деген ойда жүрмін. Себебі көз қарасы, қарым қатынасы анша ұнап жүрген жоқ. Раушан Сәнияның жас таланттар байқауындағы музыкалық қойылымда басты партияны орындау керек болғанын айтты. Бірақ Сәнияның әнді жақсы айтқанына қарамастан, репетиторы басты партияны өзінің қызына беріпті. Қай жерімнен ойын күлкі, ойын күлкі. Жарайсың, аяқ жағын кішкене созасың, сосын кішкен даусын шығарып айтырай ма? Бұлай жақсы, молодец. Келесі жолы, келесі әнге дайындалған кезде, тоже кішкене созатын жерлерін есіне сақты жарай ма? Қымбат апай, Ерке фальшпен айтып тұр ғой. Соған қалай главный партия берейін деп жатсыз? Сәния, Ерке әнді жақсы айтады. Сен бұлай тақылдай беретін болсаң, қойылымнан мүлде шығарып тастаймын. Түсіндің ба? Сен мынандай мінезіңмен өмірде де әлі талай таяқ жейтін шығарсың. Отыр бар. Екінші әніміз қандай еді? Нақты бірден анықталғанша, бұл бұған көмектеседі. Рахмет сізге. Бірақ егер зұлым күштер бірер қадам жақындайтын болса, бұл күшін жойып кетеді. Сондықтан бүгін кіммен кездескеніңді, кіммен сөйлескеніңді бәрлігін ойыңа жақсылап сақтап ал. Түсіндің бе, қызым? Ма, түсіндім. Сіз мені біреу шынымен қараған деп ойлайсыз ба? Мамам, сені де жұмысқа салып қойған ба? Мен оған айтып едім ғой, бүгін сені мазаламасын.
кішкене болса да демалып аласың деп. Жарайды, уайымдама, мен өзім келдім. Үйде болғанда не істеймін, осында болып үйреніп қалыппын. Міне, пирог пісіріп алып келдім. Қара. Одан да мен сағындым деп айтасыңшы. Айдын, құмаш, а? О, Нұрай! Келгенің жақсы болды. Айдын, сен жаңа ғана маған келіп кеткен қыздың мектебіне барып кел. Сыртынан бақыла. Енді бұны секретардың жұмысы демейтін шығарсың. Сонда нені бақылауым керек? Иә. Кіммен кездесет, кіммен ренжіскен, соны біл. Мұның барлығына кінәлі мектептегі ортасы сияқты. Мамасы ештең айтпайды. Білмеуі мүмкін. Сәния болса да айтпайды ештеңе. Бәлкім, ол қыз балгерге барып, хайып жинау үшін оның бәрін ойдан шығара салған шығар. Пирогтан жеш, кішкене мерімді боласың. Ал сен, Нұрай, ана вокалдан беретін мұғалимасы бар ғой, соның үйіне бар. Себебі Сәния оның қызынан көрі талантты. Сондықтан қызғаныштан да болуы мүмкін. Айдын мектепте Сәниенің соңынан көлеңке секілді еріп жүреді. Бірақ ол күдікті ештеңе байқамайды. Сәния кәдімгі жоғары сынып оқушылары сияқты, құрбыларымен араласып, жігітімен сөйлесіп, сторис түсіріп жүреді. Қалайсың? Сәлем. Жақсы өзіңде? Жақсы. Кеше постымды оқыдым. Керемет жазыпсың. Ондай постқа ала бересің? Білмеймін. Шаптандыратын біреулер бар шығар. Кім ол шаптандырып жүрген сені? Мені қызғандырайын деп жүрсің ба? Мен білесің ба? Мойын бұрап басын жұлып аламын. Сынның ба? Қой, мен кетейінші. Кітапханаға бауырым керек. Сау болдыр. Все, давай. Айдын іші піса бастаған кезде қызықты бірдеңені байқап қалады. Білмедім. Бұлай болмайды ғой, Сәния. Жақсылықпен айтқанда тілді алмасаң, оның арты жаман болады. Сәния? Жан, саған не болды? Жан, бәрі дұрыс па? Сәния? Кіріңіз. Иә, рахмет. Сабақ үйде болады. Сәния ауырып қалған кезде вокалдан беретін репетиторының қызының жақын жерде тұруы жай кезде соқтық па, жоқ па? Оны анықтау Нұрайдың шаруасы еді. Нұрай бұл жолы да қолғы жасамақ болады. Мен кездесуге келіскеніңіз үшін рахмет. Мен сіңліме вокалдан сабақ беретін мұғалім іздеп жүретін. Сізбен жүзбе-жүз кездесейін дедім. Ата-анасы қайда? Ой, олардың жұмыстары өте көп, сондықтан да мен сіңлім Айшаға өзім бас көз болып жүрмін. Дұрыс. Жақсы екен. Бөлмеңіз қызық екен. Сізде жиі свет сөніп қалады ма? Жоқ, неге олай дедіңіз? Свечалар көп екен. Мен бұл свечалармен үйдің аурасын тазартып тұрамын. Енді біздің үйге көп адам келеді. Сондықтан осы свечімен тазалап тұру керек. Мен сізге қазір өзім дипломдарымды көрсетейін, е? Сіңліңіздің аты кім дедіңіз? Айна. Сіз бағана Айша деп едіңіз ғой. Сіз мені түсіріп тұрсыз ба? Мен сіздің суретіңізді сіңліме көрсетейін деп едім, сол үшін түсіріп жатырмын. Сіз мені ақымақ деп тұрсыз ба? Сурет арқылы адамға дуа жасауға болатын білмейді дейсіз ба не? Кім жіберді сізді? Ешкім. Кетіңіз болды. Керек емес. Жоқ, сіз дұрыс түсінбей қалдыңыз. Мен кетіңіз болды. Жоқ, жоқ. Жоқ болды, керек емес. Сабағыңызды да бермеймін. Сіңліңізге, өзіңізге барыңыз болды. Қараса бұл. Айдын сабақтан соң Санияға ұрысқан мұғаліммен сөйлесіп көргісі келеді. Онымен ренжіскен соң Закираның клиентінің халі нашарлаған болатын. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Кешіріңіз, сіздің бір минутыңызды алсам болады ма? Иә, айта беріңіз. Мен сіздің оқушыларыңыздың бірі. 10-шы Б сыныбында оқитын Санияның ағасы едім. Солай ма? Иә. Сабақ жағынан қиналып жүрген жоқ па? Енді өтпелі жас болған соң ойында жатқаным ғой. Әкесі жоқ, анасы менің әпкем. Үнемі жұмыста. Жоқ. Сәния жақсы оқиды. Үздік оқушыларымның бірі ғой. Мен бүгін күндіз осында болған.
екеулеріңіздің ренжіскендеріңіз байқап қалды. А, бәрін көріп қойған екенсіз ғой. Ыңғайсыз болды-ау. Менің Санияға ашуланған себебім, Сания қазақ тілінен болатын қалалық олимпиадаға қатыса алмай қалайын деп тұр. Неге сонда? Себебі ол бұрындары шығарма жазғанда өте керемет жазатын. Мен мұғалімдер бөлмесінде шығармасын оқып бергенінде барлығы көзіне жас алып, жылап қалатын. Ал кейінгі жазған екі шығармасы өте нашар. Орташа. Мұның бәріне әлеуметтік желігін әлі. Жанның да кінәсі бар. Жан дейсіз бе? Иә. Ол оның жігіті. Олар өздерінің сөздерімен оны краш деп атайды. Сізге ештеме айтпап па еді? Жоқ, маған ештеңе айтқан жоқ. Сол жігіт жайында айтып беріңізші. Қап, мен оның құпияларының барлығын айтып қойдым ау. Ыңғайсыз болды. Жоқ, еш алаңдамаңыз. Екеуміздің арамыздағы әңгімені оған айтпаймын. Ал Сания соңғы кездері ешкіммен сөзге келіп қалған жоқ па еді? Жоқ, Санияны бәрі жақсы көреді. Тоқтай тұрыңыз. Меніңше, Жан Саниямен кездесу үшін Әсел деген қызды тастап кетті. Әселмен аралары жақсы емес ау деймін. Әсел дейсіз бе? Иә. Түсінікті. Жарайды, рахмет, ә, уақыт бөлгеніңізге рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз. Нұрай. Сен бар ғой, мына өкіні әлгі вокалдан сабақ беретін мұғалімі бар ғой, соның үйіне апарып қойып кет. Сенің айтуыңша, ол әйел жаман туа жасайтын көрінеді. Шынды айтсам, мұны қалай тастап кетудің жолын таппай тұрмын. Қымбат апай мені үйінен қуып жіберді. Енді сен психологияны бекер оқыған жоқсың. Менен гөрі сен жақсы сендіресің. Бойыңда қасиет бар деп тағы айтқыңыз келіп тұр ма? Қойыңызшы, Сәкера тәте. Сіз асыра сілтеп отырсыз. На, үкіні не істе дейсіз? Қалай да бір ретін тауып, бір жерге қойып кет. Егер қымбат Санияға дуа жасап жүрген болса, ол дуасы бірнеше күнге дейін әсер етпейді. Ал мына үкі қарайып кететін болады. Жақсы. Нұрай өзінің сендіре білетін қасиетін пайдаланып, Айдынды Сәнияның репетиторына өзінің орнына баруға көндіріпті. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Мен осы үйдің сантехнигі, көршілеріңіз шақырды. Сіздің квартирадан су кетіп жатыр дей ма, сондықтан трубаларыңыз істесеңіз қарап шығайын, ә? Менде бәрі дұрыс. Тексеретін несі бар? Тексеретін несі бар? Мен шақырды ғой, мен келдім. Мен не қатысым бар? Мен не кінәм бар? Анау көршілеріңізге үстіне су ағып кетсе бар ғой. Ана ремонт кім төлейді? Сіз төлейсіз бе? Керек болса сізге? Жоқ, кет десеңіз мен кетем, маған бәрі. Жоқ, көре салыңыз, е. Сен сөйтіп айтпайсың. Қайда? Мына. Оңғай. Жақында олимпиада. Ұмытқан жоқсың ба? Жоқ, ұмытпадым. Кеше Айман апайдан сол үшін әбден сөз естіп алдым. Олар сабақтан кейін дайындайық бүгін. Сәния. Ау? Сабақтан кейін дайындайық. Иә, аха, дайындалайық. Кім жазып жатыр? Это Диля. Кажется, бүгін бара алмаймыз. Мама ғой жазып жатқан. Үйдің жұмыстарын істеу керек маған. Неге өтірік айтасың? В смысле өтірік? Сәпшене кімнен келгенін көрдің ба? Сен соң кездері жанмен жүріп, не маған қарамайсың, не сабаққа қарамайсың. Неге сонша өзгеріп кеттің? Диля, не болған саған? Іштеңе. Бар, жанға бар. Сол сен сабағыңа көмектеседі, құтқарады бәрінен. Диля! Мін, ракетаның жерде. Көріңіз. Так.
Тряпку беріңіз. Қазір. Не кейміз. Тряпку орма. А, жоқ. Тряпку мен шелек керек кен. Мама, аш жүрсем қазына жер. Аквапарк болады. Шелек, шелек. Бар қазір. Менде, надо үлкен шелек қана бар. Бола? Әдем, әдем. Әдем екен, бірақ керек емес. Ану, қарап шықтым. Сізде суға бәр. Білмеймін астыда, жетінші этажда көршілеріңіз суақ уатыр, суақ уатыр дегенге келген бұл? Біз тоғызда тұрамыз ғой. Сізге онда сегізінші этажды көру керек қой. Қап, маған сегіз керек қой, ә? Иә. Бірақ сізде бәрі суға. Зато біз патны тексерті алдыңыз. Рахмет. Еш уайымдамаңыз. Мен сегізге барым көрі, бір этаж. Е? Он бол. Сізде бәрі әдемі. Саня, неге көңіл күйің жоқ? Саған не болдыңыз? Соң кездер проблемаларым көбейіп кетті. Қазақ тілінен контролін тапсыра алмай қалдым. Зілямен де ұрысып қалдым. Бәрі бір-бірмен қапталдасып. Маған шынымен де біреу қарғысты тілеп қойған шығар. Саня, осы ағам. Енді контролінден бағаңды көтеріп, Зілямен тұтыласып болсаң да, хотя бы осы настроеніңді көтеріп қалатын шығар. Рахмет. Тоқаш. Сәлем. Симонова, сізді бірсін? Өтіп бара жатып, екеуіңнің қала құшақтасып тұрғандарын көріп қалдым. Сен қатты қуана берме, боқ мұрын. Біреудің жігітін тартып алғандарға бумеран тез қайтып келеді емес пе? Мен ешкім жігітін тартып алған жоқ. Соғ отырықты. Жанның алдында бұраң-бұраң етіп, әрі-бері жүрдің ғой, оны бүкіл мектеп көріп. Баша, өз жолымен кете бер. Жан сүйген қызын бірер метр әр алып кеткен сол еді, Сәния аяқ астынан қалтырап ірілдей бастайды. Сәлден соң есінен танып құлап дем алмай қалады. Сәния! Сәния! Бағыңғырш! Сәния! Сәния, есіңдейш! Сәния! Скорый! Сәния! Сәния есімді 16 жасар блогер қыз түсініксіз жағдайда ауырып қала береді. Алдымен бас ауырады, кейін түйреу ұшқызады. Кейін тіпті есінен танып, демалмай жатып қалады. Зәкираның болжамы шынымен рас болғаны ма? Мектеп оқушысын құтқаруға бола ма? Неліктен соңғы уақытта Сәнияның сабақ үлгерімі төмендеп, мінез құлқы қатты өзгеріп кетті. Оның арты жаман болады. Мен больницаға барып келе жатырмын. Ол қыз тірі. Бүгінге врачтар оны осында қалсын деді. Қымбаттың үйіне қойып кеткен үкі қараймады. Демек, қарғаған ол емес. Саняға жанның бұрынғы қызы Уберді деп ойламайсыз ба? Иә. Санияның халі нашарлағанда оның жанында тек жан болды. Сумаған әйел адамды көрсетті. Түк түсін сен бұйырмасын. Мамсыз мен тыңдап отырса. А? Меніңше Санияға уы берген сияқты. Мен сізге бұны бұрынға тергеуші ретінде айтып отырмын. Ертең сізге осын дәлелдеймін. Иә. Дәлелде. Таңертеңгісін айдын Сәнияның халі нашарлаған жерде бейне бақылау камерасы барын байқайды. Ол күзетшімен келісіп, видеоның көшірмесін алмақ болады. Әне, көрдіңіз бе? Көрдіңіз бе? Ей, ол жерде ана қыз кофе сатып алды. Онда тұрған не бар? Жоға, қараңызшы. Қазір. Міне мында. Ол бір флакон беріп жатыр. Сосын ол жерге Жан мен Саня кеп кофе алады.
кофені іше салысымен Сания ауырып қалады. Мен дұрыс айтыппын. Санияны Жанның бұрынғы қызы улап жүр. У берген ол. Енді не ұнамай отыр сізге? Мен бұл істі толықтай аштым ғой. Мен Әселден ешқандай қауіп көріп отырған жоқпын. Тағы да сол әніңізді бастадыңыз. Сіз бар ғой, мам. Менің бұрынғы бастығым сияқтысыз. Андай бір күдікші өл адамсыз. Сонда сізге улика керек па? Жарайды. Мен тауып келем уликан. Қарада тұрыңыз. Нұрай Сәния бүртін жатып шыққан ауруханаға келеді. Оны ішке кіргізбейді. Сондықтан Нұрай Раушанның қызынан шыққан сәтін күтеді. Раушан, Сәния қалай? Не жаңалық болып жатыр? Анализ алып жатыр. Қалай болатын әлі белгісіз. Сіздің қиналып тұрғаныңызды түсінем әрине. Мен сіздің қызыңызға барынша көмектесуге тырысам. Уайымдамаңыз, бәрі жақсы болады. Мен айтқан нәрсені алып келдіңіз бе? Иә, әрине алып келдім. Ауыл не үшін қажет еді? Закира тәте бір ритуал жасамақшы. Ол Санияның халін нашарлаған кезде соның үстінде болған заты керек. Міне, мынау жарайды ма? Иә, жарайды. Жарайды, жақсы. Кешіріңіз, Әсел Мұқышова деген сіз бе? Мен полициядамын. Сізге қояр бірер сұрағым бар еді. Мен сабаққа кешігіп бара жатырмын. Не болып қалды? Сіз Сания Сапабаеваның өміріне қастандық жасауға тырысты деп айыпталдыңыз. Сіз оны танисыз ба? Қастандық? Қастандық жасауға тырысқаны қалай? Мен оған тіпті саусағымның ұшында тигізген жоқпын. Енді саусағыңыздың ұшы тимесе де сіз оның кофесіне у қосып бергенсіз. Жалған. Дәлеліңіз бар ма? Бар. Бақылау камералары түсіріп қалған. Қаласаңыз участке барып көрсек болады. Мен сабаққа кешігіп бара жатырмын дедім ғой. Одан басқа да амал бар. Егер сіз кофеге қосқан затты дәл қазір маған берсеңіз. Да, пожалуйста. Алғыс. Бұл не? Сілекейім. Жан екеміз ол киоскадағы кофе ішуге бірге баратынбыз. Ал қазір ол жерге жатса, немен бірге бару жүр. Соған жыным ұстап жүр. Сонда соға бола оған у қосып бермекші болдыңыз ба? Жоға. Ол жердегі бариста мен ескі танысым. Соған осы сілекейді Санияның кофесіне қосып бер деп көндірген мен едім. Солай кек алмақшы болдым. Қазір мына жерге жанына албасты қызымен бірге келеді. Соны мына кофесіне қосып бере аласың ба? Не? Бұл іші өткізетіндер ме? Неге 5 жасар балдарыңыз сіздерін істейсің, а? Қосын салшы, а? Ол менен жанды тартып алды. Жарайды, қосайын. Бірақ сен оны олайсың, ал мен жұмыссыз қалам, білесің ме? Ол емес. Ну, пожалуйста. Сен менің досымсың ба, жоқ па? Жарайды, қосайын. Бірақ бұл соңғы рет болсын, ескерді. Келістік. Сен өте жақсы адамсың. Мен Санияның неден сонша қатты ауырып жүргенін білмеймін. Тіпті оған скорая келді. Бірақ бір білерім, менің оған точно қатысым жоқ. Бірақ мен оны аямаймын. Барлығы оның асты үстіне түсіп, күйіп боп пісіп жүр. Ал шын мәнінде қандай жексұрын екенін ешкім білмейді. Айдын нағыз із кесушінің жұмысына кірісіп, өзін суда жүзген балықтай сезінді. Бірақ ол өзі ойлағандай нәтижеге қол жеткізе алмады. Мама, Әсел өтірік айтпапты. Кофенің қалдығында ешқандай у табылған жоқ. Бірақ одан екі адамның ДНК-сын анықтадық. Солардың бірі Әселдікі. Күдіктілердің санын азайтқанымыз жақсы болған екен.
Закира тәте? Сұраған нәрсеңіз міне. Маған ана ыдыстағы суды алып берші. Бұл жай брелок емес. Неге олай ойлайсыз, Закира тәте? Бұған біреу дуа жасаған. Көптен күткен туамыз осы сияқты. Закира Нұрайға Санияға брелокты берген жанмен сөйлесіп көр дейді. Дуаны оның жасағанына Сәлем. Аса сене қоймайды. Жан деген сен бе? Я, мен. Саған қоятын бір екі сұрағым бар еді. Қандай сұрақ? Мұны қайдан алдың? Бұны ма? Бұны сатып алдым. Тура кесілер алдында сатып алдым. Шыныңды айтшы? Шын айтып тұрым. Не болды? Маған іс-қимылдарың өтірік айтып тұр. Сіз ана «Обмани мені» деген сериалдағы чувак сияқты екенсіз. Мен психолог бұрын. Сонымен мұны қайдан алдым? Негізінде маған оны бір қыз берді. Типа мен оған ұнайды екенмін. Сосын оны Саняға бергім келді. Оның настроениесі көтеріліп қалсын деп. Бұл жай ғана сәйкестік қой. Ол кім қыз? Ол Ерке деген қыз. Бакалдан береді мұғалім апайдың қызы. Сәния, тоқта! Сәния түсініксіз аурумен ауырып, сәл болмағанда өліп кете жаздайды. Дәрігерлер оны әрең құтқарып қалады. Сөйтсе, ол ауырмас бұрын сыйлыққа дуа күші бар брелок алған екен. Сәнияның жігіті вокалдан беретін репетитор апайдың қызынан алған сыйлығын оған бере салыпты. Ол қыз сонда Сәнияның талантына қызғанышпен қарап жүрме? Дәрігерлер неге Сәнияға диагноз қоя алмай жатыр? Зардап шеккен оқушы қыздың бұған дейін жасырып келген қандай құпиясы бар? Қымбат апай, тағы да сіз бе? Мен сізге келме деп едім ғой. Әлде полиция шақырайын ба? Мен не айтатынды тыңдаңызшы бір ақ минут. Я, мен өткен жолы өтірік айттым сізге. Менің ешқандай сіңілім жоқ. Мен бір көріп келдің көмекшісімін. Енді жетпеген осы еді. Менен не керек? Сіздің қызыңыз, оқушыңыз Санияға дуа жасатқан. Бос сөз. Басымды қатырмай барыңыз. Тоқтаңызшы. Ол қыз өлгелі жатыр. Не дұрыс? Қымбат апай, сіздің кухняңызды қарап тексеріп көріңізші, ол жақта үкі бар, үкі жасырылған. Егер ол қарайып кеткен болса, осы үйде дуа жасаған адам тұрады деген сөз. Қандай үкі, не айтып тұрсыз? Наны қызыңыз бір жан деген балаға беріпті. Оның бойында дуа бар. Сіз бәрін дұрыс түсінген жоқсыз. Ішке кіріңіз. Бір минут. Сантехник. Өткен жолда үйге бір жігіт келген еді. Мен оның босқа келмегенін сезген. Ал мынаған келетін болсақ, менің жасаған жоралғым ешкімге зиянын тигізбеу керек. Жоралғым дейсіз бе? Иә. Қызым сол жан деген жігітке ғашық болып қалыпты. Мектептегілер оның нашар жігіт екенін айтты. Ал мен қызым ештеңе естігісі келмейді. Сабағы да нашарлап кетті. Сосын мен бұл проблеманы қалай шешу керек екенін таптым. Қымбат Нұрайға ол брелокты таныс емшіден сатып алғанын, оған қызын жігіттен аулақ кетіретін дуа жасағанын айтып береді. Ал қызына мүлде басқа нәрсе айтыпты. Бүгін сабақтан соң баскетбол матчына барсам бола ма? Ол жері жан ойнай ма? Білмеймін. Мен оны көру үшін барғалы жатқан жоқпын ғой.
Қызым, мен біраз ойландым. Жан туралы мен дұрыс ойда болмаппын. Егер қаласаң, екеуің дос бола аласыңдар. Наны жанға сыйласаң болады. Бұл оған сәттілік алып келеді. Вау, мама, сіз сондай жақсы адамсыз. Онда мен барайын. Я барам. Ант етейін. Мен біреуге зиянын тисін деген ойымда да болған жоқ. Бар болғаны, брелокты ұстаған адам еркеден аулақ жүрсін дедім. Мен біреуге дуа жасайын деген ондай ниетімде болған жоқ. Бұл кезде Сәнияның халі нашарлап кеткен еді. Дәрігерлер неше түрлі емдом жасағанымен, олардың бәрі еш нәтиже бермейді. Өкінішті жағдай. Мамам айтқан версия расталмай шықты. Тағы да ойланып көріңізші, қызыңызға басқа кім қастандық жасауы мүмкін? Айттым ғой сізге. Менің қызымды бәрі жақсы көреді деп. Е, айтуын айттыңыз ғой. Бірақ Жанның бұрынғы қызы Санияны жексұрын деп атады. Иә. Жан оны тастап кетті. Сол себептен айтқан шығар. Ал Санияны, Санияны кінәлі етіп шығарды. Меніңше мәселе тек онда емес сияқты. Тағы ойланып көріңізші, Сания кімге жамандық жасау мүмкін еді? Бұл жерде кек барына сенімдімін. Егер кек алған адам тапса, қызыңызды аман алып қалуыңыз мүмкін. Әй, саған не болды? Сания кіріп шықтың ба? Иә. Ол әлі өзіне келе алмай жатыр. Мен болсам әлі татуласып үлгермедім ғой мен. Әлі-ақ татуласып үлгересіңдер. Ойымда ма? Мүмкін екеуміз бір жерге барып келерміз. Көңілімді көтергім келіп еді. Сен маған подкаст жасап отырсың ба? Ондай болса, сен өте нашар подругасың. Түсіндің ба? Бәрің мына Жанға неге жабысып қалғансыңдар? Мектепте одан басқа жігіт жоқ па? Сіз кімсіз? Сізге не керек? Қорықпа. Мен Санияның ағасымын. Оның денсаулығын қатты уайымдап жүрмін. Санияда сіз сияқты аға жоқ. Өтірік соқпаңыз. Мен сізді мектептің жанынан көрдім. Маған тиетін болсаңыз, директорға біздің мектептің жанында маньяк педофил жүр деп айтамын. Ұқтыңыз ба? Сәлем. Сәлем. Бұл не? Мен бұл затты Деля мен қыздардың көмірі Жан отырған жерден тауып алдым. Наркотик па не? Жоқ, көріп кел ханымдар. Мен оған экспертиза жасаттым. Оның не екенін тауып көріңіздерші. Алло, Раушан? Қойыңызшы. Күшті жаңалық қой мынау. Врачтар не деді? Ой, жақсы. Мен сіз үшін қуаныштымын. Сәне тезірек сауығып кетсін. Жақсы. Врачтар Сәненің бойынан меңдуаны тауыпты. Иә, мынаның ішінде де дәл сол меңдуаны. Дұрыс. Оның басы айланды. Жүрегі айнып құсқан, денесі тұрысып қалған. Ол қыз тереуіш құсқан қыз емес пе? Жие. Ол тереуішті ол жерге тастап кетуі де мүмкін. Бізге қазір ең маңыздысы Деля не Жанның мотиві. Деля мен Сания өте жақын құрбы болған ғой. Ал қазір ол екеуі бір жігітке таласып жүрген сияқты. Мұны істеген Жан болса ше, оның ешқандай мотиві жоқ. Немесе, біз оны анық білмегенбіз. Сен Деляға барып келші, Нұрай. Біз мұна бар шындықты білетін кез болды.
Сәлем, Деля. Сәлем, етсіз бе? Менің есімім Нұрай. Мен Санияның тәтесімін. Саған бір-екі сұрақ қойсам болады ма? Соң кездері Санияның туыстары тол кетіпті. Соң кездері ештеңе ұмытқан жоқсың ба? Мен ешқандай да ешкімнің туысы емеспін. Мен нағыз мыстанмын. Мені Санияның мамасы жалдады. Қызына дуа жасаған адамнан кек ал деді. Мен дуа жасаған жоқ. Рас айтамын. Мынаушы, мынау да сенің тірлігің ғой. Диля Нұрайға бар сырын айтып беріпті. Сөйтсе, Сәния біз ойлағандай қыз емес екен. Диля, сен мен сочинением жаздың ба? Пост ше? Маған бүгін пост салу керек. Ендігіден былай, мен саған пост жазбаймын. Өз атымнан өз блогым жазатын болам. Диля, ты серьезно? Сен өзің дайнадан көрдің ба? Кім оқып кетсем постым? Сыртынан қарап келбетімді кемсіпе. Құтың ба? Мен саған домашка жазам, пост жазам. Сен не істеп жүрсің? Жігітің пайда бола ма, даже адам құрлы қарамайсың. Понятно. Қызғанамын де. Потому что менде жігіт бар, а сенде ешкім жоқ. Сенен күтпедім дейлі. Мен ылғи да Санияның көлеңкесінде жүрем. Оған сочинение жазам, блогын жүргізем. Ауыл болса өтір күлгірсінен басы іштеңе білмейді. Жәрейді енді, онымен араласпай қойыңа болады ғой. Неге өвергенсің, өлтір басаңшы? Сәния маған шантаж жасады. Маған бәрібір болды, бірақ менің тастап кетуіме мұрша бермеді. Қандай шантаж? Диля Нұрайға бір жолы мектептегі дискотекада Санияның өзін әбден мас қылып, сұмдық видео түсіріп алғанын айтып береді. Прикол көрсем, қыздар, жігіттер, вы просто посмотрите на это, что такое, Диля. Үндемей жүріп, не білдіріп атқан қараңыздар, это просто трэш. Сәния Диляға мына записті мектептің чатына салам деп қорқытқан. Сол себепті Диля оның бар тілегін орындап жүрген. Бұл видео жайлы Әсел ғана біліпті. Ол Диляны сыйлағаннан ештеңе айтпай жүрген. Айтпақшы, Раушан қызына қастандық жасады деп заявление жазды. Ал мына видео оның жазасын жеңілдетуі мүмкін. Бірақ кем дегенде Диляны учетқа қояды. Иә, оны мектептен шығарып жіберді. Бәріне Раушанның өзі кінәлі. Қызын соншалықты еркелетіп, айтқан не кетпей өсірген. Енді кеп кішкентай болып, адамды алдау үйренген. Мам, кешіріңізші мен. Не үшін? Өткенде сол клиенттеріңіз қайтарып жібергенім үшін. Кім біледі олар ертесіне келмейтін деді. Ал сіздің арқаңызда сол қызды аман алып қалдық. Ой, Айдын, одан да менен кешірім сұрамайсың ба? Сен не үшін сұрауым керек? Орынсыз әзілім үшін. Солай ма? Егер менің әзілдерімді ұнатпаған адамдардың бәрінен кешірім сұрай берсем, мен бүкіл өмірім жетпейтін еді. Ойлан. Жарайды. Thank you.